Өңірде бірінші сыныпқа құжат қабылдау жүріп жатыр. Бұл облыс орталығында 3000-ға жуық бала мемлекет табалдырығын алғаш рет аттайды. Әзірге 2000-нан астамының құжаттары қабылданған. Бұлғы науқанның ерекшелігі өтінім электронды түрде жолданады. Алтынай Ғазихан толықтырсын. Жылдам әрі тиімді. Гүлнәр Қойшыбаева олын мектепке беру үшін 5-ақ минутта өтініш толтырды. Ең алдымен интернетке білім беру ұйымдарына құжаттарды қабылдау деп жазып, egov.kz электрондық үкімет порталына кіру керек. Сонда тиісті парақ бірден ашылады. Телефон нөмірін жазады, пошта атауын көрсетеді. Мектеппен оқу тілін таңдап, тиісті құжаттарды жүктейді. Мұны үйде отырып та атқаруға болады. Оған мүмкіндік болмаған жағдайда мектепте толтыруға жағдай жасалған. Близко к дому. 25-ші мектеп үйге жақын орналасқан, тұңғышымды осында оқуға беруді жөн көрдім. Даярлық тобына да осында барды. Барлығы өзіне ұнады. Мұғалімдер сабақты жақсы түсіндіреді дейді. Бірінші сыныпқа құжатты электронды түрде қабылдап жатқандары ата-аналар үшін өте тиімді. Жұмыс уақытында қағаздармен жүгіріп жүру біраз уақыт алады. Әрі жүйкеңді тоздыратыны жасырын емес. Онлайн өтініш сол күні қарастырылады. Ал баланың мектепке қабылданғаны туралы жауап келесі күні электрондық үкімет порталындағы жеке кабинетке хабарлама түрінде келеді. Биыл нөмір 25-ші жалпы білім беретін орта мектеп жаңа 75 балғынға есігін айқара ашпақ. 25 оқушыдан 3 топ құралады. Барлығы өтінішті электронды түрде беріпті. С 2018 года постепенно все учреждения образования. 2018 жылы білім ошақтарының барлығы біртіндеп электронды қызмет көрсетуге көше бастады. Өтініш білдірген кезде міндетті түрде баланың денсаулығына қатысты медициналық анықтамалар мен 3-4 үлгісіндегі фотосуреті талап етіледі. Бастапқы уақытта жаңашылдықты қолдану кезінде сәл қиындықтар туындапты. Атап айтсақ, өтініш тиісті мектепке бармай, жауабы тұрғындарға жетпей жатқанда кездер кездескен екен. Қазір бұл бағытта біраз тәжірибе жинақталды. Мәселе де бір жақты етілгендей. Разрабатываются видеоролики. Мемлекеттік қызмет істер агенттігі ата-аналарға өтініш білдіру оңай болу үшін нұсқаулық бейнероликтер дайындауда. Бүгінде YouTube желісіндегі агенттік парақшасынан 300-ден аса материал көруге болады. Ол жерде бірінші сыныпқа құжат қабылдау жөнінде барлығы кезең-кезеңмен түсіндірілген. Биыл облыс орталығында 3000-ға жуық ұл-қыз бірінші сыныпқа барады. 2000-нан астамының өтініші тіркелген. Айта кетейік, бірінші сыныпқа өтініш қабылдау тамыздың біріне дейін жалғасады. Алтынай Қазиқан, Қазбек Архбаев, муниципалдық телеарна.